Қонақжай отбасы бағдарламасының бірінші кезеңі өз мәресіне жетті. Жоба аясында Глубокой ауданда 20 оқушы қазақ тілін үйренуге Катон-Қарағай ауданына аттанған болатын. Балалар оқу бағдарламасынан бөлек мәдени мекемелерге барып, спортпен шұғылданды. Аудандағы туристік орындарға саяхат жасап, киелі жерлерді аралап, дәстүр мен әдет-ғұрыпты зерттеу сынды танымдық шараларға қатысты. Қонақжай отбасы жобасы 15 маусым күні басталған болатын. Осы жолы 120 оқушы мемлекеттік тілді меңгеруге ниет білдірген. 12-14 жастағы жасөспірімдер Катон-Қарағай ауданының Белғарағай, Жамбыл, Берел, Өрел ауылдарына аттанды. Ал Тарбағатай және Зайсан ауданының 20 қандас балалары орыс тілді ортада бейімделуге Глубокой ауданы мен Риддер қаласына барды. Бүгінгі күні бұл бағдарламаның жүзеге асып жатқанына міне 2-ші жыл болды. Былтырғы жылы бұл әкімнің қолдауымен, Шығыс Қазақстан облысының білім басқармасының бастауымен басталған болатын. Бұл жалпы тілге ену арқылы қазақ тілін мемлекеттік тілді үйрену болып табылады. Бұл жерде Катон-Қарағай ауданын жайдан жай алған жоқ. Біз өйткені бұл ұлттық парк болып табылады және ол жерде саяхат жасайтын атаулы жерлер өте көп. Сол атаулы жерлерді көре отыра балалар өзіміздің елімізбен танысты. Жоба аясында Глубокой ауданының 19 оқушысы Катон-Қарағай ауданында болып қайтты. Балалар Берел мен Жамбыл ауылдарына барып, тіл үйреніп қана қоймай, салт-дәстүр мен тұмса табиғатпен танысып қайтты. Катон-Қарағай ауданы бойынша Берел және Жамбыл ауылдарына бөлінген балалар. Солардың отбасыларына барып, ол жақта олар қазақтың салт-дәстүрлерін, қазақтың тағамдарын соның барлығын үйреніп, дәм татып, қазақтың тағамдарын жасап үйренді. Балалар айтады, өте қызықты болды дейді, олар айтады, атты ерттеуді, аттың үстінде жүреді, соның бәрін үйреніп келген. Көбі қайтқысы келмейді енді, үйреніп қалған сол отбасыларға. Бір-бірімен қарым-қатынас жақсы. Глубокой ауданы Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектептің 5-ші сынып оқушысы Арина Фейфылованың тіл үйренуге деген құштарлығы ерекше. Берел ауылы Ержібаевтар отбасына Қонақжай отбасы бағдарламасы бойынша келдім. Бұл жерде көп достар таптым. Мысалы Мелви, Камилана тағы басталар. Жоба аясында аттанған оқушылардың қазақша сөздік қоры молая түскен. Тіпті Қонақжай отбасына келіп қоныстанған жасөспірімдер тілменгерумен қатар ұлттық тағамдарды да жасауды үйреніп үлгерген. Мен Глубокойда тұрамын, мен Қонақжай отбасында болдым, мен маған қатты ұнайды. Мен ол жерде де шпармақ жасауды үйрендім. Тіл үйренем деген балаларды құшақ жая қарсы алған Қонақжай отбасының иелері де жобаға жоғарғы бағасын беріп үлгерді. Оқушыларға қазақ тілін үйреткен жанұяларға мемлекеттен қаржы төленеді. Нұртас Қайралдаев, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.